Жолдағы қауіпсіздікті күшейту мақсатында өңірде арқан қорғау пилоттық жобасы енгізілді. Жүргізушілер тәртіп бұзса, полицейлер жүйеден онлайн түрде бірден көріп отырады. Осылайша бірнеше рет жол ережесін сақтамағандарды анықтауға мүмкіндік береді. Және көлік жүргізушілеріне айыппұл туралы хабарламалар жіберіледі. Жоба іске қосылған 4 күннің өзінде нәтижесін берді. 266 жүргізуші өзінің жаңағы айыппұлдар барлығы бар туралы хабарлама алды. Сонымен қатар 113 шетел автокөлік жүргізушілерде өздерінде жаңағы жол ережесін бұзған үшін хаттама толтырылғандығы туралы хабарлама алды. Сонымен қатар 7 көлік айыппұл тұрағына қамауға алынды. Жол ережесін бұзған үшін жеке сот орындаушылармен 28 борышкер анықталып, олармен жұмыс атқарылуда.